Ассалаумағалейкум, ардақты әлеумет Түркістан телеарнасында тікелей эфирде қасиетті Рамазан айына арналған шапағат бағдарламасы. Хабарымыздың бүгінгі тақырыбы дін және жастар деп аталып отыр. Ендеше құрметті көрермен, студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Хабарымыздың бүгінгі қонағы Түркістан облыстық дін істері басқармасының дін мәселелерін зерттеу орталығының теолог маманы Қайрат Салықбаев ағамыз келіп отыр. Ассалаумағалейкум, қош келдіңіз Қайрат. Қош болдық. Мынау дін және жастар деп бүгін үлкен тақырып арнап отырмыз, алып отырмыз, хабарымызға үлкен жүк тартып отырмыз ғой. Жалпы мынау жастарымыз елдің ертеңі десек, дініміз қашанда біздің ата дініміз, дәстүрімізбен бірге жасасып келе жатқан асыл дініміз бар. Сол бүгінде дінді, дәстүрлі дінді жастарымыз қайдан алған дұрыс, қалай алған дұрыс? Осыдан бастайық сауалдың әуелгісін. Иә, сұрақ өте орынды. Тақырыптың өзі өте ауқымды, керемет тақырып. Иә. Яғни діні білімді негізі жастар қайдан алған дұрыс. Біздің қазақта өз керемет сөз бар. Балаңды өз тәрбиеңмен емес, ұлтыңның тәрбиесімен тәрбиеле деген. Иә. Яғни осы сөздің өзінде мағынасында өзге көрініп тұрғандай. Яғни діни білімді қазіргі таңда арнайы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының арнайы мешіт медреселері бар. Арнайы арналған ашылған. Яғни осы мешіт медреселердегі арнайы діни оқу сауат ашу курстары бар. Иә. Ол мәселеге ертеңгі жаз маусымындағы демалыс күндерінде арнайы мешіт нелерінде арнайы осындай діни сауат ашу курстары бар. Яғни негізгі діни білімді осы жерден алған абзал. Бірақ негізгі діни білімнің негізгі несі жаңа өзіңіз айтпақшы отбасынан басталған дұрыс. Өйткені ұяда не көрсең, ұшқанда соны ілесің дейді ғой атамыз қазақ. Яғни өзіміздің ұлттық құндылықты бойына сіңіріп, ананың құрсағынан бастап сол нәрселер бойына сіңіріп өскен балаға діни білімнің бәрі сол жерден өзі ұштасады. Яғни біздің ұлттық құндылықтағы балаға берген тәрбиенің бәрі сол негізден басталады. Яғни бұдан ешқандай алшақ кете алмаймыз ешқандай. Өйткені қарап отырсақ, біздің ұлы зиялы ғұламаларымыз, ғалымдарымыздың бәрін қарап отырсақ, бәрі ана тәрбиесінен басталды. Иә. Яғни ана құрсағынан, ананың үстінен, яғни Абайдың өзі қарап отырсақ, әжесінің қолында өсіп, және анасының өзі таза дәретпен емізгендігі. Яғни бұл жердің өзінен қарап отырсақ, яғни баланың бойына нағыз нәрді неден алады? Ананың ақ сүтінен алады. Өйткені Құранның өзінде де айтылады, не дейді? Балдарыңды 2 жасқа дейін емізіңдер деген нәрсеміз. Яғни осы жердің өзін қарап отырсақ, яғни біздің зиялы қауымдардың қайсысы бірін қарасаңыз, бәрі осы неден ананың тәрбиесінен басталған. Яғни алғаш содан кейін барып, одан кейін барып олардың бәрі неге берді? Алғаш діни сауат ашу курстарына берді, медреселерге берді. Яғни бұлардың бәрі сол діни сауат ашу медреселерінен білім алды. Бірақ қарап отырсаңыз, барлығы не қылды? Өзіміздің ұлттық құндылықтан ешқайсысы алшақ кеткен жоқ. Яғни ұлттық нелерімізді, мүддемізді қорғап, бірі ақын болса, бірі мәселеге Ыбырайдың өз мәселеге ағарту саласын ашты мәселеге. Яғни қазақ жастарының болашақта білімге деген құштарлығын аштыра бастады. Алғаш мектеп оқуларын ашты. Яғни негізгі білімнің бәрін осы жерден. Яғни кел балалар оқылық деп мәселеге кезінде солай айттық. Бірақ негізінде сол өлеңнің өзінің бірінші несінің өзі бір Аллаға сыйынып деп басталды мәселеге. Яғни осының өзінен көп нәрселерді алуға болады. Жақсы. Біздің де хабарымыз тікелей эфирде жүріп жатыр ғой қазір. Арнайы WhatsApp желісі жазылған, экранның төменгі бөлігінде өз сауалдарыңызды жолдауларыңызға болады. Құрметті көрермендер, толғандырған сауалдар болса, арнайы жолдасаңыздар, біздің арнайы маманымыз жауап беретін болады. Экрандарымызда кейде көрермендеріміз көп сауал жолдап жатады. Неге қазір жастарымыз көп адасады? Неге сол жат ағымның құрбаны болып кетеді деген сияқты пікірлер айтылады. Діни біліміміз сол отбасымызда айтылмайды ма? Болмаса осы жергілікті әр мешітке барған кезде имамдарымыздың уағыздарынан солардың уағыздары нәнді болып кете ме деген сияқты пікір айтылады. Яғни бұл сұрақ өте орынды. Өйткені қарап отырсақ, қазір жастарымыздың көпшілігі неге адасуда деп отырмыз. Иә. Яғни негізгі нәрсе бұған көбінесе отбасы кінәлі. Өйткені неге? Өйткені қазір таңда көп адамымыз былайша айтқанда балапан басымен тұрымтай түсімен болған заман сияқты көреді. Яғни қазір жұмыс басты не болып кетті көп ата-аналарымыз. Яғни балаларға деген көп онша күнделікті уақытын біле алмайды, уақыт бөлмейді. Өйткені неге? Бәрі әйтеуір баламды жетілдірсем, оқытсам, шоқытсам деген мақсатта кетеді. Материал жабдықты қамтысам дейді. Яғни осыны отбасынан бастасақ, әрбір ата-ана баласына, яғни соңғы 2 жылдың көлемінде өздеріңіз білесіздер, карантиндік режим болды. Сол карантиндік режимнің өзінде mesela көп балаларымызға mesela онлайн форматта не қылдық, әлеуметтік желіні алдық. Яғни ата-анадан мейірім шапағат көрмеген бала
өзінің рахатын сырттан іздейді. Ал іздейді. соның көпшілігіне, қазіргі таңда балалардың көпшілігіне осы ұялы телефонымыз, интернет желісіндегі әлеуметтік желідегі нәрсеге ұстазы, ажырамас серігі болып кетті. Яғни Асанқайғы бабамыз бекер айтпаған ғой. Ақырдың кезінде сондай бір кезең келеді, сондай бір заман болады. Адамдар бір көздің тажалдың кесірінен үйде тұрып бұзыла береді. Яғни сол кісілердің бір көзді тажалдың айтып отқан нәрсесі осы нәрселерде. Яғни сол себептен де әрбір ата-ана бірінші өзінің отбасынан бастаса, яғни баласына дұрыс тәлім тәрбие берсе, яғни мәселе бұл қарап отырсақ, қараңыз, мәселе бұл әлеуметтік желі, интернет телефон делік. Бұл ұялы байланыс телефондар мәселе бұзылса, компьютеріңіз бұзылса, белгілі бір мастерге, белгілі бір ұстаға апарып жөндете аласыз. Балаңыз бұзылса, оны кімге апарып жөндетесіз? Сол себептен бұл нәрсені неден бастау керек? Өзімізден бастау керек. Өйткені атамыз қазақ бекер айтпайды. Өз-өзіңе берік бол, көршіңді ұры тұтпа деген. Яғни әрбір отбасы өзінің тәрбиесіндегі нәрсесін осыдан басталса, ол кезде өйткені мешіттерде нелерде айтылмайды емес, айтылады ондай нәрселер, уағыз насихаттар. Бірақ ол сол жердегі ортада ғана қалып кетеді. Одан кейін шыққаннан кейінгі нәрсенің бәрін жаңа өзге дін насихаттаушылар өзіне бауырмалдық, анау мейірім шапағатын соған қарай төгіп отқаннан кейін, оған материалдық тұрғыдан көмек беріп отқаннан кейін, моральдық тұрғыдан көмек, психологиялық тұрғыдан көмек беріп тұрғаннан кейін, балалардың көпшілігі соған сондай адасушылыққа көп өтіп бара жатады. Сол себептен бұл нәрсенің бастау алатын негізгі нәрсесі өзімізден бастағанымыз абзал. Жақсы. Мынау дініміз өзімізде қазақта жақсы тәмсіл бар ғой. Анау жүрекке дін кірмесе жын кіреді дейді ғой. Сол жын кірмеу үшін, алдын алу үшін екпе салыну керек. Сол иммунитетті қалыптастыру керек. Ата-ана тағы орта, анау Абай жақсы айтады ғой. Анау Құнанбай қажының баласы Ибрагимнің айтатыны бар. Мынау біздің жалпы адамды бой түзейді, бой ой түзейтіні. Мынау ортаға байланысты, орта бой түзейді, ал бой ой түзейтіні. Ендеше ортаның қандай орталар жауапты? Жалпы адамның тұлғаның осы діни иммунитет қалыптасу үшін. Діни иммунитет бірінші негізінде бірінші қалыптастыратын нәрсе бірінші отбасындағы тәрбие. Одан кейін екінші білім алған ортасы. Одан кейін қасындағы жан жолдас құрбыларынан алады. Яғни осы жерден қатты бір-бірінен мағына алу керек. Өйткені отбасындағы тәрбие ол белгілі жаңа жоғарыда айтып кеткен нәрсе дейді. Ал енді білім ошағы, нәр алған мектебі, өзінің оқыған оқу ордасы. Осы оқу ордасынан негізгі білім деңгейлері. Өйткені қазіргі таңда діни білімге байланысты 9 сынып негізінде зайырлы және дінтану негіздердің пән беріліп отыр. Мектеп қабырғасында. Бұны берудегі мақсат не? Бұны берудегі мақсат жас балалардың, яғни не? Діннің шығу тарихына байланысты. Яғни діндердің негізгі несі қаяқтан шығып отыр. Оның негізгі жалпылама тарихы несінің бәрін қалыптастырып отыр. Одан бөлек, одан кейін өзінің дос жарандарына. Өйткені достың өзі дұрыс таңдай білу деген өзі. Өйткені екінің бірі жолдас бола береді. Атамыз қазақ бекер айтпаған. Жолдас 6 әріп дейді. Дос болса 3 ағарып дейді. Яғни дос болудың өзі осы. Өйткені Төле бидің Қазыбек би мен Айтеке биге айтқаны бар ғой мәселе. Яғни бір бүтіндікті сақтау керек, жартылықтан Құдай сақтасын дегенде. Яғни атаның немересінің сынауындағы нәрседегі оқиғаны келтірген кезде жаңа Қазыбек би мен Айтеке би тұрып жартыдан Құдай сақтасын, бәріміз бүтінбіз ғой деген. Яғни біздің елдігіміздің бүтіндігімізді негізі осы жерден бастауға алпынаған. Мәселен, қарап отырсақ, мәселен, атақты палуандар өзіміздегі. Осы нәрсеге тоқталып кетсек, мәселен, Балуаншолақ, Иман Жүсіп, кейін өзіміздің осы оңтүстік несі Қажымұқан бабамыз. Мәселен, бұл үшеуі өнер көрсеткен екен Ұлытау өңірінде. Өзінің несінің батырлықтарына байланысты. Сонда сол жерде тұрған кезде бір бай, Сәлімбай деген бай тұрып айтқан екен. Балуаншолақ пен Қажымұқанды бір-біріне күрестірмекші болады деген. Сонда екеуін белдестірмекші болады. Айтады, мен қайсысын жеңгеніңе 100 жылқы берем дейді. Сол кезде халықтың бәрі есі кетеді, екеуі күрессін дейді. Сонда екеуі не істерін білмей тұрады. Сонда тұрып, бір ағасы, бір інісі белдеріне шылбырын байлап атқан кезде Иман Жүсіп ортаға шығып айтады. Ей Сәлімбай, саған не жоқ бұныңда? Сонда мақұл, екі балуан шықты дейік ағаларында. Бірін мерт қылды. Содан не бір таптың дейді. Балуаншылыққа тұрып айтады. Саған не жоқ дейді. Ініңе келіп, ініңді алып жер жастандырасың. Ол саған атаға бұрай ма дейді. Қажымұқанға тұрып, ағаңның жағасына жармасқаның қалай болды екен дейді. Яғни бұл жердің өзіне қарап отырсаңыз, үлкенге құрметтілігі, кішіге ізеттілігі. Яғни тәрбиелік нені отбасындағы бауырмалдықтың несін, яғни жастардың бір-біріне деген сүйіспеншілігін, яғни ағаның
ініге, інінің ағаға қол жұмсау құрметтілік сезімді көрсетіледі бұл жерде қараса. Яғни біздің ұлттық құндылықтар несінде, яғни тәлім тәрбиені қай жерден алу керектігін қараса осы жерден аңғаруға болады. Өйткені Мағжан Жұмабаев бекер айтпайды ғой. Арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қыран құстай қанатты, мен жастарға сенем дейді. Яғни бәр нәрсе осы жастардан басталады ғой. А жастардың негізгі тәлім тәрбиесін несін бәрін де өзімізден қалыптастыру керекпіз. Өйткені елдің болашағы жастар. Яғни жастарға байланысты қазіргі таңда мемлекеттің өзінде арнайы заңдылықтар қабылдап отыр. Мәселен, кеше ғана мектеп, университет табалдырығын бітірген балдардың өзін бірден оларды тәжірибе алмасу мақсатында, олар бірден ертеңгі күні елдің несін мүддесін қорғайды деген мақсатта жастар бағдарламасы деген бағдарламаны қойып отыр. Бұның бәрін қарап отырсақ, өзіміздің болашақ жастарымыздың мүддесіне байланысты. Жақсы, Қайреке, жақсы нәрсені қозғадыңыз. Тақырыпты дін тек қана дінмен ғана емес, сонымен қатар ұлттық құндылық қатар сіңілу керектігін жақсы атап өттіңіз. Өйткені осы көп нәрсе осы отбасында айтылмайды бұл нәрсе. Қарапайым ғана дастархан басында бата берудің өзі, ол өзі көп жерде орындалмайды. Хадистеріміз айтылады, қай бір үйде аспандағы жұлдыздар жердегілерге қалай жарқырап көрінсе, жердегі Құран оқылатын үйлер аспандағыларға солай көрінеді. Кейде сонда Құран оқылмайтын да, бата берілмейтін де үйлер болады. Аллаға әумин деңіз деп қол жайып жая қалсақ, ойбай не деймін деп сасқалақтап екі жағына қарайтын ағаларымыз бар. Ал тәрбие береді деген ата-ана ондай болса, баласына қандай тәрбие береді? Осы кезде ата-аналарымыз сол салт дәстүрдің нағыз түп қайнары болған ата-әжесіне тәрбиеге жазда жіберу жағын кейде құнттамай жататын белгілі. Сонау 70-80-дегі қартана баламызын майып қылар деп оған сенбей, балабақшадағы енді ғана мектеп табалдырығын аттаған бір қызған сенеді. Оның қаншалықты ұлттық дәстүрді беретіні, қаншақ деңгейдегі белгілі. Осы тұрғыда енді ақыр өздерінде болмаса ата-ана жазғы мезгілдерде ұлттық дәстүрді, танымды, жеті атаны, жекжатты, жақынды, алысты танытатын ата мен әжеге көбірек баланы тапсыру керек секілді. Оның рас, өйткені барлық ненің бәрі қарты бар үй қазыналы деп бекер айтпайды ғой қазақ атамызға. Өйткені негізгі тәлім тәрбиені ата-аналар, ата-аналардың тәрбиесінде. Яғни ата-ананың тәрбиесінен бөлек оның ата-әжесінің тәрбиесі де өте маңызды келеді. Өйткені көнегей қариялардың өзінен бата алу дәстүрін жаңа өзіңіз жақсы айтып кеттіңіз. Яғни дастархан басында үлкен кісі дастарханға қол сұқпай, жастарымыз оған қол сұқпай. Әрине, бірінші үлкен бастары ғой. Қазақ танымында. Қазақи танымның өзіне несі құндылығында осы жерде басталар еді. Одан қала берсе, сол балдарымыз дастархан басында отырып нағаған кезде ішіп жеп болғаннан кейін, сол үлкеніміз бата бермейінше, бата қайырмайынша ешқайсымыз тұрмайтын еді. Әрине. Мәселен, бұл жердегі негізгі құндылық қарасақ, осы жердегі бір-біріне, яғни үлкенге құрметтілігін осы жерде. Даже керек болса, ол осы жерде мәселеге айтылып кетеді. Мәселеге кешкі жатар уақытында мәселеге айнаныға қаратпайтын еді. Жаман ырымға балайды ғой. Жаман ырымға балап бетін алады. Яғни бұның өзінде бір өзіндік бір қадір қасиеті бар қарап отырсақ. Өйткені Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзі аш ішіп, аш ішкен кезде үлкен бастасын дейді. Және одан қала берсе, сол кісі бата бермейінше дастархан басынан тұрмаңыздар деген тәмсілі бар. Яғни біздің ұлттық құндылықтардағы негізгі тәрбиенің бәрін осы отбасынан басталады ғой. Өйткені айтады ғой, атадан жақсы ұл туса, есіктегі басын төрге сүйрейді. Атадан жаман ұл туса, төрдегі басын көрге сүйрейді дейді мәселеге. Атадан жақсы ұл туса, елінің қамын жейді, атадан жаман ұл туса, елінің малын жейді деп бекер айтпаған. Яғни осы тәлім тәрбие деген өзінің несінің бәрін отбасынан бастауында. Өйткені ата-аналарының бірі немесе екеуі де кәрілікке жетсе, түф деме дейді мәселен Құранның өзінде. Яғни ата-анаға құрмет ретінде осы жерде басталады. Ал ата-ананың балаға деген құрметі, балаға деген міндеті, яғни ана құрсағынан басталады. Яғни ана құрсағынан шыққаннан кейін ананың емізуі, одан қала берсе оларға берген діни тәлім тәрбиесі. Яғни жеті ата деп жақсы айтып кеттің. Мәселен, жеті атасын білмеген жетесіз дейді. Біз жаттағы жатқа біледі, қазіргі балалардан сұрасаң біледі. Жеті атаның не екенін айта бермейді. Өзінің атасының атын айтқанға риза боламыз. Біздің тәніміздегі қан тазалығының өзі осы жерде. Яғни қазақтың қазақтығын, бір-біріне деген ұрулығын, бір-біріне деген ағайынкершілігін, туыстығын осы жерден басталады. Алыстағы ағайыннан жақындағы көршің артық дейді мәселеге қарап отырсақ. Яғни көршімен тату тәттілігін өзі осы жерде қарап отырсақ. Мәселен, Кеңес одағының кезі дейміз, 70 жыл Кеңес одағының бұғауында болдық, қарап отырсақ. Атеист қоғамда өмір сүрдік. Бірақ сол кезде қарап отырсақ,
қазір таңдағыдай мына ұялы байланыс телефоны, қазір таңдай көлік деген нәрселер жоқ. Ал бірақ ағайынкершілік қараңыз сол жерде қандай мекеме еді. Яғни бір ауылда бір көшеде 10 үй тұратын болса, 10 үйдің бір 3-4-еуінде ғана телефон болар еді, үй телефоны. Болмаса ол да жоқ болар. Ол да жоқ. А бірақ қарап отырсаңыз, сол кезде почта арқылы, қазір таңда Қазақтелеком дейміз, хат арқылы жедел хат ретінде жіберер еді. Бірақ сонда ағайынкершілік сол жердегі жаназаның өзіне жай ғана қанша жиналар еді адамдар. Ат көлік хабарласпай-ақ сол жаназаға WhatsApp-пен жазбай-ақ сондай. Ал қазір таңда ше минутқа жетпей, секундқа жетпей хабар алады. Ал бірақ суып баратыр сонда. Суып баратыр. Ағайын арасы. Өйткені тыңдай хабарын естіген екен, ертең жетісі қай уақытта болар екен, бейсенбі сол уақытқа барамыз, қазір қол тимей жатыр деген сылтауларымыз көп. Яғни өзімізде бауырмалдық сезім деген нәрсе қылмай баратыр. Яғни өзімізде осындай нәрсені көрген кезде жастар бізге еліктейді. Ау, сол нәрсені көрген кезде қандай тәлім тәрбие беріп жатырмыз. Яғни тәлім тәрбиені тәмсілдің бәрін негізгі неден бастаймыз? Өзімізден бастағанымыз. Әрине. Өйткені қарты бар ел қазыналы деп бекер айтқан жоқ атамыз. Өйткені отбасында қарттың тәрбиесін алған, ата-ананың мейірім шапағатын бөленген, яғни ананың нәрінен 72 табынан алған балада бауырмалдылық сезім болады. Атасының баласы, әжесінің қызы деп бекер айтылмайды ғой. Өйткені тұңғыш баласының өзін мәселен атаның баласы бауырына басып береді ғой. Бауырына басып береді. Ал оған ешқашан қарсы келмейді. А бірақ ата соны соншалық тәрбиелейді ата-анасы. Яғни ата-анасының несінің тәлім тәрбиесінен, ата-әжесінің тәлім тәрбиесінен алар еді. Яғни өзіміздің құндылықтан артық нәрсе жоқ. Яғни өз ұлтыңды тәрбиелеу үшін бірінші өзіңнен баста дейді ғой. Яғни әр нәрсе өзіміздің бес саусақ бірдей емес дейміз. Иә, дұрыс, бес саусақ бірдей емес. Бірақ бес саусақтың шыққан жері бір. Яғни бәріміз қара жер топырақтан жарамыз. Өйткені Нұралы Өсерәлі айтады ғой.